Бүгінгі таңда зың-зың, дың-дың, жоқ-жоқ секілді әндер хитке айналып жатқаны жасырын емес. Ал мұндай әндерді тыңдап өскен ұрпақ қандай үлгі өнеге алады? Бұл өнер майталмандарының мазалайтын сұрақтарының бірі. Бүгінгі таңда хитке айналған зың-зың әні эстрада майталмандарының ашуына тиюде. Соның ішінде қазақтың ерке қызы Мақпал Жүнісова мағынасыз ән жайлы өз пікірін білдірді. Айгүлжан, енді біз қазақ эстрадасын қалыптастыру жолында біраз еңбек етіп жатқан әншілеріміз. Қазақ эстрадасы енді қалыптасып, жастар біздің артымыздан еріп, жақсы бір әуенмен келе жатыр еді. Аяқ астынан осындай мінекей Европаның музыкасын алады, Африканың музыкасы ма, құдай анау қара нәсілділердің, сол кісілердің жаңа ритм музыкасын алады. Оған қазақша сөзді қалай болса солай мән мағынасы жоқ. Жаңағы не өлең енді анау зың-зың-зың, дың-дың-дың, дым-дым-дым дейме, жаңағы жоқ-жоқ-жоқ, не ән ол? Ол қандай ұрпақты неменеге тәрбиелейді? Біздің ұлы ақындарымыздың өлеңдері, өлең сөздерін жазылған Тұманбай ағамыз, Мұқағали Мақатаев, Фаризон Қарсынова, Исраил Сапарбаев, көп қой енді біздің соксілердің өлең жолдары, Қадыр Мырзалиев қайда қалды? Қайда қалды? Зың-зың, дым-дым, жоқ-жоқ деп зарлаған бүгінгі жастар өздері не айтып, не қойып жатқандарын білмейді. Жаңадан жаңалық ашқандай секіреді, жынданады, билейді. Бұл өнерге еңбегі сіңген жандардың пікірі. Қазір көбісі арзан дүние жасап, оны хитке айналдыруға ұмтылатыны ащы да болса шындық. Алайда халықты алдай алмайсын. Бүгінде жұрт көшірмені бірден байқайды. Сөздерінің не мәні жоқ, не әуені жоқ, қазақы емес. Соның бәрі қазір мына интернет деген таратып жібереді екен. Ойбай, мен миллион дауыс жинап жатырмын. Ойбай, менің көрермендерім 2 миллион боп кетті, 5 миллион боп кетті. Сонда олар жаңағы айтып жүрген әншілер біздің алдымызда өздерін настолько биік ұстайды. Мұрындары бүйтіп кеткен, жұлдыз аурумен ауырып жүр. Мақпалдың әндерін ешкім тыңдамайды, Розаның әндерін ешкім тыңдамайды, Досым Қасан кімге керек? Қазір жастар бізді жақсы көрек. Зың-зың-зың, дың-дың-дың, жоқ-жоқ-жоқ. Айтсын, оны біз қарсымыз. Мысалы, мен оны қызғанып отырған жоқпын. Мен қай жерге барсам да мені халық аяғынан тік тұрып көтеріп, қарсы алып алып, қызымыз келді дейді дағы еркелетіп, концертімізге лық толып жиналады. Есті әнді есі барлар тыңдап алады. Ессіз әндер бүгін бар да ертен жоқ. Дегенмен эстрадамыздың осылай дамып келе жатқаны халық артысының жүрегін ауыртады. Информация, интернет, мынаның бәрі YouTube толған жаңа зың-зың-зың, дың-дың-дың. Соның білмеймін енді, болашақ ұрпаққа егерде сондай әндермен тәрбиелесеңіздер, ертең білмеймін, қазақ эстрадасы тіптен жоқ болады деп айтуға болады. Ал құлақ құрышын қандыратын мағыналы ән тыңдасаң, жаның рахаттанып, жүрегін жай табады. Олай болса, есті әндер тыңдап, келер ұрпаққа үлгі болайық. Жылдар-жылдар тоқтамай, суылдайды әттең ай, қайта оралмас сол шақтар. Айгүл Ысқақ, Азамат Мадияров, Headliner.